Ауылдан қалаға қыдырып берген жас өспірімдер жансақтау бөлімінен бір шықты. Оқшайт Қызылорда қаласында тіркелді. Бір сыныпта оқитын төрт бала демалыс күндерін шаһарда өткізіп болған екен. Қалада сыныптастарының бірінің жүрегінде жастар қаннен қаперсіз көңіл көтеріп жатқанда жарылыс болған. 14 пен 15 жастағы оқушыларды жедел жәрдем балалар ауруханасына жеткізген. Оқыс оқиға кеше кешкі сағат 19:00 шамасында тіркелді. Жарылыстың қатты болғаны соншалық жеке үйдің төбесі опырылып ортаға түскен. Осы сәтте іште төрт жасөспірім болған екен. Оларға алғаш боп көмекке келгендер осы жердің тұрғындары. Біздің көрші көлемдер осы жерде үйдегі мен келіншегі жедел жәрдем шақырып, Валшелин балдарын аман қалған соның арқасында деп ойлаймын. Өтешке болған шығар, үйде жиналып тұрған газы ғой, мынандай болып шашылып кетуі мүмкін емес. Үйіндінің арасынан шығарылған жеткіншектерді жедел жәрдем дер кезінде облыстық балалар ауруханасына жеткізген. Ақ халаттылардың айтуынша екі ер бала мен екі қыздың денелерінің көп бөлігі күйіп қалған. Газ жарылысынан күйік жарақаттарымен түсті. Көлемдері 50%-ден жоғары. Әрқайсынікі 50-60-70% шамасында. Терең жарақаттары терең. Қазір реанимация бөлімшесінде реанимациялық ем шараларын қабылдап жатыр. Ал төтеншеліктер болса үйдің жарылуына табиғи газ себеп болуы мүмкін дейді. Нақты мән-жайын анықтау үшін сараптама тағайындапты. Қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 292-2 бөлігіне сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, анықталып. Басында қазіргі таңда департаменттің анықтау саласы мен өрт зертханасы жұмыс жасауда. Денелері күйген жасөспірімдердің өміріне әлі де қауіп бар дейді дәрігерлер. Себебі күйіктен бөлек 14-15 жастағы ұл қыздардың бастарына да зақым келген екен. Жансақтау бөлімшесінде жатқан олар күндіз-түні бақылауда. Қазір қарқынды ем-дом жасалып жатыр. Жанғали Ысқақ, Бақытжан Ахметов, Еуразия бірінші арнасы, Қызылордадан.